Конституция құқық үстемдігінің азаматтық қоғамның және қазіргі заманға мемлекеттің құндылықтарын іске асыру. Дәл осындай тақырыптар арқау еткен халықаралық конференция бүгін Елордада да басталды. Конституция күніне арналған шараға мемлекет және қоғам қайраткерлері қатысты. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова жиынға қатысушыларға президент Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау хатын оқып берді. Хатта елбасы құқық үстемдігі, конституцияның биік мәртебесі, заң билігі Қазақстанның бүгінгі таңдағы табысты дамуының негізі екенін атап өткен. Сондай-ақ, бүгінде Қазақстанды бүкіл әлемде жаһандық антиядролық қозғалыстың көшбасшысы деп танитыны айтылды. 15 мемлекеттен келген меймандар мен заңгерлер екі күн қатарынан ғылыми практикалық конференция аясында пікір алмаспақ. Осыдан 23 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаңа конституция қабылдау туралы ұсыныс енгізген болатын. 7 миллионнан астам қазақстандық, яғни дауыс бергендердің 89% жаңа конституцияны қолдады. Сол кезде елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан болатын. Тарихта қазақ халқы тұңғыш рет өзінің тағдырын таңдады, өзінің болашағын таңдады.